12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, құрметті спорт сүйер көремен. Аймақтың басты арнасында бәйге бағдарламасы. Хабар жүргізушісімен Әділжан Бердібек. Алдағы минуттарда аптағы мұндағы айтулы спорт жаңалықтарын назарларыңызға ұсынатын боламыз. Төл арнамыз қосулы болсын. Биылғы жыл сыры спорты үшін сәтті басталды. Жылдың алғашқы медалі қоржынға түсті. Алғашқы қоланы велотректен жерлесіміз Роберт Гайнеев олжалады. Индонезияның Джакарта қаласында велотректен өтіп жатқан Азия чемпионатында жоғары спорт шеберлігі мектебінің тәрбиеленушісі Роберт Гайнеев ерлер арасында 4 шақырымды командалық сайыста қола жүлдені иеленді. Жерлесіміз енді скретч бағдарламасы бойынша сынға түсіп, тағы бір жүлде үшін барын салмақ. Сондай-ақ Роберт жарыстың соңғы күнінде Медисон, яғни топтық кезеңде де жарыс жолына шығатын болады. Түркияда алғаш оқу жаттығу жиынын өткізіп жатқан жергілікті Қайсар футбол клубы жаңа ойыншылармен толықты. Бұған дейін Атыраудың намысын қорғап келген Қазандық Рубин футбол мектебінің түлегі Марат Хайруллин жаңа маусымда қасқырлардың сапында өнер көрсетеді. Қысқы трансферлік ауысымда Қайсар қатарын толықтырған тағы бір ойыншы хорватиялық қорғаушы Марин Арчулиш. Тәжірибелі футболшы бұған дейін Динамо Загреб, Болгарияның ЦСКА София, оңтүстік Кореяның Сонгнам командаларында доп тепкен. Сондай-ақ жаңа маусымда қызылордалық клубтың қорғанысын нығайтуға Талдықорғанның жетісуында өнер көрсеткен белоруссиялық Иван Садовничий шақыртылды. Мұнан бөлек былтыр жергілікті Байқоңырда шеберлігін шыңдаған сыр футбол мектебінің түлегі Өркен Махан биыл бас командамен жыл соңына дейін келісім шартқа отырды. Сонымен қатар осыған дейін Түркияның Бурса спорт командасына доп тепкен голландиялық Джон Джошуа да жыл соңына дейін командамен келісімге келді. Ал конголық шабуылшы Колин Бомба қазіргі уақытта клубтың қаралымында. Бельгияның Андерлехт, Словенияның Тренчин командалар сапында өнер көрсеткен ойыншы егер командамен келісімге келсе қасқырлардың шабуыл шебін толықтыратын болады. Айта кету керек, клуб басшылығы өткен маусымда Қайсар сапында өнер көрсеткен негізгі құрамның ойыншылары Мақсат Байжанов, Думан Нәжілдаев, Асхат Тағыберген сынды көшбасшы ойыншыларында сақтап қалды. Қайсардың бас бапкері болгариялық маман Стойчо Младенов те өз жұмысын жалғастырып, команданы ел біріншілігіне дайындайтын болады. Аймағымызда волейболдан алғаш рет Орда әуесқойлар лигасы құрылды. Мұз айдыны спорт кешенде болған облыстық ашық турнирде 9 команда бәсекеге түсті. Елімізде кең тараған спорт түрінің бірі волейбол. Соның ішінде сыр өңірінде тоспада бойына деген жастардың қызығушылығы өте жоғары. Облыста кәсіби Қайсар волейбол клубы құрылып, жерлестеріміз ел біріншілігінде жүлдегерлер қатарынан көрініп жүр. Әйтсе де аймақта тоспадаппен әуесқой түрде айналысатын Бұхараның басын қосатын жүйе осыған дейін болмады. Биыл бұл олықлықтың орны толып, енді әуесқойлар үшін үлкен спортқа жол ашар жаңа лига өз жұмысын бастады. Бұқаралық спортты өрістетуге бағытталған игі бастама жастар арасында салауатты өмір салтын қалыптастыруға өлшеусіз үлес қосады дейді ұйымдастырушылар. Алдағы уақытта Орда волейбол лигасы жұмысын әрі қарай жандандырып, маусымдық ойындар өткізуді қолға алмақ. Қазіргі таңда облыс аумағынан командалар жинақталып, ойындарды өткізу жүйесі жоспарлануда. Орда лигасы деп жекелеп аштым. Және бұнда тек Қызылорда облысының көлеміндегі аудандары бар, ауылдары бар, қаншама көрінбей жатқан жастарды көтеру мақсатында ашқан себебі. Енді қазір бірінші жарысым болса, лига ашқанда уже команда саны көбейді.
Әуесқойлар лигасының құрылуын орай ұйымдастырылған сайыста аудандардан, қалаға қарасты елді мекендерден және мекемелер ұжымынан құралған барлығы 9 команда қатысып, өзара сынға түсті. Ұлыстық спорт басқармасы бар, жеке кәсіпкерлер ұйымдастырылып отырған жарысты қолдап келіп отырып, өзіміз Ақсуат жастар командасынан алып кеп, бір ауылда команда қосып отырып, ойынға мынау жоғарғы лигада ойнайтын ойыншылар қатысып жатқан жоқ. Әуесқой ойыншылар нағыз жаңағы бұқаралық спортты дамытуға атсалысатын, бос уақытын тиімді пайдаланатын азаматтардың қатысуымен болып отқан спортшылардың жарысы. Командалар әуелі үш топқа бөлініп, жартылай финал кезеңінің жолдамасын сарапқа салды. Шаршы алаңда шеберлік байқасқан қатысушылардың қай-қайсының да спорттық дайындығы жоғары болды. Әр кездесу талас тартысқа толы өтті. Жарыста жеңіске деген жігерлік танытқан жалғаш командасы жүлделі үшінші орынға табан тіресе, финалда есе жіберген жаңақорғандықтар екінші тұғырдан көрінді. Ал турнирде өзгелерден бабы да бағы да басым болған Бақсайыс командасы жеңімпаз атанды. Жоғары деңгейде өтті бұл жарыста. Бүкіл аудандардан келді, командалардың қарқыны жақсы. Бүгінгі жарыстың бірінші орынға жетуіміз бұл жақсы дайындалғанымыздың арқасы деп ойлаймын. Сайыс жеңімпаздарына арнайы алғыс хат пен ақшалай сыйақылар табысталды. Жүлдегерлермен қатар сайыста үздік ойын өрнегін көрсеткен қатысушылар анықталып, жекелей марапатқа ие болды. Облыс орталығында білім беру ісінің құрметті қызметкері Мәжит Өтемірасты еске алуға арналған турнир болды. Үшінші мәрте ұйымдастырылған Алады баламанында 16 команда бақ сынады. Мәжит Шәмитұлы 1946 жылы Қызылорда қаласында дүниеге келген. Білім саласында табанды еңбек етіп, Қазақ ССР-ның кәсіптік білім беру ісінің үздігі, Қазақстан Республикасының білім беру ісінің құрметті қызметкері атанған. Ерен еңбегі үшін медалінің иегері. Саналы ғұмырын ұрпақ тәрбиесіне арнаған ұлағатты ұстаздың құрметіне жыл сайын дәстүрлі түрде облыстық турнир ұйымдастырылып келеді. Мәжит ағамыз ел білетін елдің сүйікті ұлдарының бірі болды. Сол кісіге құрмет көрсету, ол елге құрмет көрсету. Жыл сайын жаңашылдың басында Мәжит Өтемұратов атындағы турнирдің өткізілуі бүгінде дәстүрге айналды. Бүгін енді 16 команда қатысып тұр. Күннің суығына қарамай, осындай спортқа жанашырлық танытып, Мәжит ағамыздың құрметіне орай бүгінгі сайысқа келіп тұрған барлықтарыңызға шын жүректен ризашылығымызды білдіреміз. Сендер спортты насихаттай отырып, жалпы елімізде спорт сүйер азаматтарды көбеюіне үлкен үлес қосып отырсыздар. Шоқтығы биік жарыста облыс орталығынан және барлық аудандардан 200-ге жуық спортшы қатысты. Командалар өзара топқа бөлініп, мықтылық байқасты. Жүлде қоры 1 миллион теңгені құрайтын ауқымды турнирдің алғашқы айналымдарынан ақ ойындар тартысқа толы болды. Топтық кезеңнен сүрінбей өткен 4 команда ақтық сынға шығып, жүлделі орындарды сарапқа салды. Жарыс барысында жүйелі ойынмен көзге түскен ұжымның бірі мемлекеттік кірістер департаментінің командасы. Өткен жылы турнирдің 3-ші орнына қанағат тұтқан ойыншылар биыл да жақсы дайындықпен келіпті. Бұндай турнирлер біздің осы облысымызда кең көлемде жүргізеді. Мына қала біріншілігі өтеді. Одан бөлек те көптеген турнирлер өтеді. Ұйымдастырушыларға, спорт басқармасына көп алғысымызды айтамыз. Өткен осындай жылда осындай турнирлерді ұйымдастырып, мынау жастарды осындай спортқа баулу шарасын осындай ұйымдастырып, кең үлкен көлемде өткізіп жатқанына алғысымызды білдіреміз. Турнирдің нәтижесі бойынша әдемі ойын өрнегін көрсеткен Орион командасы 3-ші орынға қол жеткізсе, 2-ші орынға мемлекеттік кірістер департаментінің аяқдопшылары ие болды. Ал турнирдің 1-ші орнын жарыс бойы қарсыластардан басым болған Зенит командасы еншіледі. Барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлерге Мәжит Өтемұратовтың отбасы тағайындаған қаржылай сыйақылар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Енді бірер жылда Сыр өңірінде кәсіби хоккей клубы құрылса, таң қалмаңыз. Бүгінде қызылордалық жасөспірімдерден құралған команда ел біріншілігінде сынға түсіп, тәуір нәтиже көрсетіп жүр. Жергілікті жас хоккейшілердің жаттығуын тамашалап, аяқ алысын бағамдап келген тілшіміздің бейнематериалы. Мұз айдыны спорт кешеніндегі хоккей бөлімшесі 2012 жылы ашылды. Содан бері жеткіншектердің буыны қатайып, мұз үстіндегі ойынның қыр-сырын меңгеруде. Жас құрама 2016 жылы ел чемпионатында 3-ші орынға табан тіреп жүлдегер атанса, 2008-2009 жылы туған кіші жасөспірімдер Шымкент қаласында өткен халықаралық жарыста 3-ші орынды иеленіп үздіктер қатарынан көрінді. Қазіргі таңда ел біріншілігінде аймақ намысын қорғап жүрген Қайсар хоккей командасы 2-ші айналым нәтижесі бойынша 24 команданың арасында 6-шы орынға тұрақтады. Қазіргі кезде
хоккеймен айналысып жатқан жасөспірімдердің саны 70-ден асарлық. Қызылордада шайбалы хоккейдің ашылғанына аз уақыт болса да, қазіргі чемпионатқа Қазақстан чемпионатына қатысып жатыр. Қазіргі возраст 2008-2009 жылғы жасөспірімдер. Алға қойған мақсатымыз осы чемпионатта жүлде қатарына кіру. Жасөспірімдер арасындағы ел чемпионатында үздік ойын өрнегін көрсетіп жүрген жас спортшының бірі 9 жасар Айбар Маратов. Жаста болса, бүгінде командасының көшбасшы ойыншысы, алғашқы бесікте өнер көрсетеді. Болашақта Айбар кәсіби хоккейші болуды мақсат етеді. Я уже хожу в хоккей 4 года. Менің хоккейге қатысып жүргеніме 4 жыл болды. Мұнда коньки тебуден бастап хоккей ойынының ережесін шайбаны қабылдап, дұрыс соққы жасаудың барлығын үйрендім. Командамен Қазақстанның чемпионатында ойнап жүрміз. Алматы, Астана қалаларына барып жеңіп қайттық. Менің үлгі тұтатын ойыншым чикаголық Патрик Кейн. Болашақта сол сияқты чемпион болғым келеді. Болашақта әлемдік ареналарда ел абыройын асыру бала кезден спортты жанына сергіткен Айбарды жеткіншектердің қолында. Нағыз ерлер ойынын таңдаған кішкентай кейіпкерімізден жаттықтырушылардың да үміті зор. Қала аумағында балалар үшін аула клубтары мен спорт секциялар жұмыс істеуде. Осында үйірмелердің арқасында ойын балаларының спортқа деген қызығушылығы оянады. Әрі зиянды әдеттерден арылуға жақсы мүмкіндік бұл. Ал сіздің балаңыз қай спорт түрімен шұғылданады? Қазір ақпараттық технология дәуірі. Асық ойнап азып, до ойнап тозған баланы көрмейсің. Сондықтан болар, балалар арасында зиянды әдеттерге ерте машықтанусын жағдайлар жиі кездеседі. Нөмірі бірінші облыстық олимпиадалық резервтің мамандырылған балалар жасөспірімдер мектебі. Бокс үйірмесі, жас спортшылар қызу дайындығы үстінде. Бұл 10 жасар Иманғали. Қазірден арманы асқақ, мақсаты айқын. Танымал спортшы болғысы келеді. Талапшыл өрен аз уақыт ішінде жаттығудың түр-түрін боксының қыр-сырын меңгеріп үлгерген. Менің боксқа қатысқаныма 5 айдан жуық уақыт болды. Ол бокс маған өте қатты ұнады. Мен есік алдындағы досым мені боксқа баруға ынталандырды. Сол үшін мен досыммен келістім. Біздің ағайға өте көп рахмет айтамыз. Өткен ол бізге өте көп жаттығулар үйретті. Және де мен бұл боксты тастамаймын. Өскенде атақты спортшы болып елімнің туын көтерем. Жалпы бокс дегеніміз арнайы қолғаппен белгілі бір ережеде сайысу. Ал қарсыласты жеңу үшін соққылар сәтті болуға қажет. Жалпы соққылардың түрлеріне тура соққы, жанынан соққы және астынан соққы. Міне осы соққыларды Иманғали жетік меңгеріп, келешекте жеңіс туын желбіретер спортшы болуды армандайды. Сонымен қатар мұнда ауыр атлетика, дзюдо, грек-рим, еркін күрес, таеквондо, көркем гимнастика, шахмат және тағы да басқа үйірмелер бар. Бұқаралық спортты дамытуда жаттықтырушылар аянбай еңбек етуде. Біз спортқа 10 жастан баса қабылдаймыз. Яғни 10 жастан 18 жасқа дейін осы жерде осы мектепте тәрбиелейміз. Спортқа қатысқан балалар ешқандай жаман әдеттерден, нелерден аулақ. Бірыңғай осы спорт залда бос уақыттарында, яғни спортпен айналысып, қалған уақытында сабағымен үйінде ата-анасына көмектесіп, солай жұмыс жасайды. Балалардың тасы жаман емес, жақсы. Барлығы өздерінің ағаларындай ағаларын көріп, соларға еліктер жатыр. Бокста тренерлерімен жаттығу жасап, балдармен спарингке түскен өте қызықты, және де өзің күшін және де атақты абыройыңды қорғайсың. Қызылордалық боксерлардан мен Рустам Сыбаевқа еліктеймін. Өзімнің қатарлас достарымды спортпен шұғылдануға шақырамын. Осы бокске келуіме Азиз деген көкем шақырды. Осы бокстен мен өте тәрбиелі болдым. Және жүлдері орындар алдым жарыстарын. Бірінші орын және екінші орын. Мемлекет тарапынан спортпен шұғылдануға барлық жағдай жасалған. Керек десеңіз, халық көп шоғырланған орындарда көп пәтерлі тұрғын үй аулаларында арнайы спорт алаңқайлары бар. Ендеше спортпен жүйелі түрде шұғылдануға асығыңыз. Ардақты ағайын, бүгінгі шығарылым рет осындай. Өздеріңізден бір аптаға қоштасамыз. Алдағы апта айтулы жаңалықтарға толы болсын.